Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен апта басы дүйсенбіге келіп түскен жаналықтар ретімен таныс болыңыздар. Қарағандыдағы зағиптар ұйымынан шу шықты. Көру мүмкіндігінен айырылған бір топ жан қоғамның басшысын ақша жымқырды деп айыптап отыр. Сөздерінше ұйымды 22 жыл басқарып отырған Абдырахман Бекмағамбетов жарым жан жандарды жұмыспен қамтуға мемлекеттен бөлінген ақшаны өз қалтасына басқан. Келесі жылы аймағымызда су тасқынының кесірінен жарамсыз күйге келген 4 көпір жөнделетін болады. Жөндеу жұмыстарына республикалық бюджеттен 900 миллионға жуық ақша бөлінетін болады. Жаңа бапкер Алексей Еременко бастаған қарағандылық Шахтер қатарынан екінші жеңіске қол жеткізді. Ел чемпионатының 23-ші туры аясында өз алаңында Таразды қабылдаған кеншілер 1-0 есебімен басым түсті. Қарағандыдағы зағиптар ұйымынан шу шықты. Көру мүмкіндігінен айырылған бір топ жан қоғамның басшысын ақша жымқырды деп айыптап отыр. Сөздерінше ұйымды 22 жыл басқарып отырған Абдырахман Бекмағамбетов жарым жан жандарды жұмыспен қамтуға мемлекеттен бөлінген ақшаны өз қалтасына басқан. Қазір іспен екі бірде жауапты орган айналысуға кірісіпті. Бұл бірі шебер, енді бірі кітапханада жұмыс істеу тиіс жандар. Мемлекет қазынасынан мүгедектерді қызметпен қамтамасыз ету үшін қомақты қаражатта бөлінген еді. Бірақ көпшілік осы күнге дейін саусақтың ұшымен де қимылдатып көрмегендерін айтып қапалы. Өйткені сөздерінше қаржыны зағиптар ұйымының басшысы өз қалтасына басқан. Выделены средства. Бізге тиын-тебен төледі жалақыларын деп. Бірақ біз жұмыс істемедік осы уақытқа дейін. Басшыларын ақша жымқырды деп айыптаған халық ұйымның президенті креслосында босатқысы келмейді дейді. Бірақ ұйымды 22 жылдан бері билеп келе жатқан Абдырахман Бекмағамбетов бар кінәні жоққа шығар бәлек. Тақтан қазір кетуге әзірмін деген басшы қаражатты қайда жұмсаған менде бөлісті. Рабочие места, которые, как говорится, люди сами. Мен жұмыстан кеттесе қазірақ кетіп қалам, бірақ өз ұйымыммен әлі жұмыс жасау керек. Ал бөлінген ақшаға пластикалық терезе темір қақпалар салынды. Терезеге торлар қойылды. Ақша желге ұшқан емес. Мәселенің анық қанығына жету үшін құзырлы органдағыларға біз де жүгінген едік, бірақ прокуратура қызметкерлері бұл іспен айналысуды енді ғана бастағандарын айтады. 1 августа текущего года антикоррупционная служба. Бізге келіп түскен хат тіркелді. Егер заңбұзушылықтар анықталатын болса, жемқорлыққа қарсы күрес департаментінен қайта жіберілетін болады. Бірақ ол кезде кінәлілерге шара қолданылатын болады. Қазір мәселе тек прокурорлардың ғана емес, жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің де қадағалауында. Ал ондағылар оқиғаның мән-жайын тек тексерістен соң ғана белгілі болады дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Келесі жылы аймағымызда су тасқынының кесірінен жарамсыз күйге келген 4 көпір жөнделетін болды. Бұл Соқыр, Нұра, Талды және Құланөтпес өзендерінің көпірлері. Жөндеу жұмыстарына республикалық бюджеттен 900 миллионға жуық ақша бөлінетін болады. Қарағанды облыстық жолаушылар көлігі мен автомобиль жолдары басқармасының бастығы Абай Санаубаров облыстық әкімдікте өткен аппараттық жиында келесі жылға құрылған жұмыс жоспарымен бөлісті. Келесі жылы Сарыарқа әуежай бағытындағы және саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу мұражайын апаратын Абай Қарабас-Долинка жол бөлігі қайта жөнделетін болады. Сонымен қатар Гоголь көшесін жолын қалыпына келтіру жұмысы да жоспарланып отыр. Мұндағы жол бөлігі толығымен жөнделіп, жол белгілері мен жол жиектері айырбасталады. Складская көшесінен бастап Космонавтар көшесіне дейін 4 жолақты жолдың ені 6 жолаққа дейін кеңейтіледі. Ал темір жол өткелдеріне резеңке жол ақшалары орнатылады. Сәтбаев, Бейбітшілік гүлзары, Нүркен Әбдіров даңғылы, Космонавтар көшесі сынды негізгі қиылыстар 10 жақтық бұрылыстармен қамтамасыз етіледі. Сәтбаев көшесінен Гудермеская көшесіне дейін гранитті бордюрлер орнатылады. Ал Кашевой көшесінен Сәтбаев көшесіне дейін бетонды бордюрлер орнатылады. Бұл шаралардың барлығы қала орталығы мен оңтүстік шығыс ауданы бағытында көлік кептелісін туындамауына септік етеді. Сондай-ақ шенеунік Қарағандының 134 шақырым жолы орташа деңгейлі жөндеу жұмысын қажет ететіндігін жеткізді. Бұл мәселе қоғам өкілдері мен халық қалаулыларының отырысының күн тәртібіне қойылатын болды. Мамандар бүгінде қала жолдарына төсеуде сәнген алған жаңа сапалы асфальтты бетонмен де мақтанып қалды. Жаңа технология Поспелов көшесінде қолданылған. Енді аймақ басшылары жұмыстың нәтижесін күтуде. Келесі жылы қалашылық жолдарды жөнге келтіруді аяқтауымыз керек. 2018 жылға дейін Ленин көшесіндегі жөндеу жұмыстары секілді қаламыздың барлық көшелерінің жылу, су желілері жаңартылып, жолдары жөнделуі тиіс.
Шенеуніктер сонымен қатар асфальт төсенішін жанаша келбеті ұзаққа дейін сақталады деп сендірді. Сөздерінше битумның тозу үдерісін арнайы қосымшалар қосылған қоспамен тежеуге болады. Ағымдағы жылы аталмыш қоспалармен қала көшелерін төрт жол бөлігінде тәжірибе өткізбек. Егер тәжірибе оң нәтиже беріп жатса, аталмыш бастаманың болашағы зор болады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Жезқазғанда жаңа туылған нәрестені қоқыс жәшігіне лақтырып кеткен 18 жастағы бойжеткенге қатысты шешім шығарылды. Облыстық соттың баспасөз қызметінің мәлімдеуінше, тас жүрек ананы шарты түрде бір жылға бас бостандығынан айырған. Сотталушы пробация қызметінде есепке алынып, кешкі уақытта үйінен алысқа замауы тиіс. Сондай-ақ инспектордың рұқсатынсыз тұрғылықты мекен-жайын айырбастауға да құқығы жоқ. Қылмыстық істің деректеріне сәйкес азаматша нәрестенің әкесімен 2015 жылдың мамыр айынан бастап кездесіп жүрген, жүкті болып жағдайды ата-анасынан жасыруға тырысқан. 2016 жылдың 17 мамырында нәресте уақытынан бұрын дүниеге келеді. Баланы дәретханада дүниеге келген ана шақалақтан құтылуға тырысқан. Нәрестені полиэтиленді пакетке орап қоқыс жәшігінің маңына тастап кеткен. Көп уақыт өтпей баланы аула сыпырушы тауып алады. Алдымен жансақтау бөліміне түскен нәресте кейін балалар үйіне беріледі. Дәрігерлер ұл балаға Елжас атын қойған. Сотта айыпталушы өз кінәсін толығымен мойындады. Ол бұл әрекетке ата-анасы мен жақындарынан қорыққандықтан барғандығын айтады. Ал осыдан біраз уақыт бұрын сот азаматшаны алимент төлеуге міндеттеген болатын. Бұл бір айлық есептік көрсеткіш көлемінің төрттен бір бөлігі 530 теңге. Гали совершила покушение на убийство своего. Азаматша бір жылға бас бостандығынан шектелді. Сот 18 жастағы студент қызды 500 мың теңге көлемінде алимент төлеуді міндеттеді. Өйткені ол ата-анасының асырауында, ал баланы заңды түрде неке қиған әкесімен бірге асырайды. Сондай-ақ Жезқазған қалалық соты жол-патрульдік полиция қызметкеріне зәрін шашқан жүргізушіге қатысты да шешім шығарды. Сот Қайрат Елубаевты шарты түрде 2 жылға бас бостандығынан айырды. Айыпталушы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 4 бабы және 6 эпизоды бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Сотта Қайрат Ералиев өз кінәсін толығымен мойындады. Ол полиция қызметкеріне наркодиспансерге әкелгендігі үшін зәрін шашып жібергендігін айтты. Сондай-ақ айыпталушы қызметтік көліктің орындығын тепкілеп, полицейдің қызметтік киімін жыртып тастағандығын да жоққа шығармады. Алайда зардап шегуші Төлеген Егібеков соттың шешімімен келіспей отыр. Шартты түрде жазасы бар бұрынғы тәртіп сақшысы бүгінде еш жерге жұмысқа орналасалмай жүргендігін айтады. Сол үшін азамат кассациялық сотқа арыз жазған. Еске сала кетейік, Төлеген Егібеков мас күйінде зәрін шашқан жүргізушіге қол жұмсағаны үшін 5 жылға сот талған болатын. Алайда Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі Қалмұхаммед Қасымовтың өтініші бойынша бұрынғы полиция сержантының ісі қайта қарастырылып, алғашқы шығарылған жаза шартты түрге ауыстырылған болатын. Елубаев признан виновным в совершении преступления. Елубаев кінәлі деп танылып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 293 бабының 1 бөлігі бойынша 2 жылға бас бостандығынан шектелді. 378 бабының 1 бөлігі бойынша 100 000 айлықтық есептік көрсеткіш, яғни 198 200 теңге көлемінде айыппұл салынды. Ал ағымдағы жылдың 10-шы маусымынан бастап Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесіне билеттерді онлайн сату іске қосылды. Билеттік бағдарлама әрбір қазақстандықтың көрмені тамашалауына мүмкіндік беретіндей қылып әзірленген. Бұл Экспоны өткізудің әлемдік тәжірибесіндегі бірегей бағдарлама болып табылады. Атап айтсақ, Ұлы Отан соғысы қатысушылары және мүгедектер, мүмкіндігі шектеулі тұлғалар, жетім балалар және 6 жасқа дейінгі балалар көрмені тегін тамашалай алады. Ал зейнеткерлер, көп балалы аналар, студенттер және оқушылар билеттерді жеңілдікпен сатып ала алады. Көрмені өткізу кезеңінде 2 миллионнан астам келушілермен шамамен 5 миллионға тарта адам күтілуде. Қазіргі уақытта 89 ел және 15 халықаралық ұйым Экспо 2017-ге қатысуын растады. Билеттермен басқа билет өнімдері сатуға кезең-кезеңімен шығарылады. 10-шы маусымнан баста промо кезең аясында билеттерді барынша төмен баға бойынша сатып алуға болады. 20%-дан 50%-ға дейін жеңілдіктер ұсынылады. Ал 1-ші қыркүйектен бастап бүкіл Қазақстан бойынша офлайн кассалар ашылады. Ұлттық мерекелерді өткізу шеңберінде билеттерді
шығарып сатуды ұйымдастыру жоспарлануда. Сонымен қатар көрмеге билеттерді іске асыруда Экспо 2017 әріптестері, Қазпошта акционерлік қоғамы, Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы мен Эйр Астана акционерлік қоғамы да іске қосылады. Жалпы билет сату 2017 жылдың 9 маусымына дейін жүргізіледі. Билеттерді www.tickets.expo2017astana.com сайтынан сатып алуға болады. Жана бапкер Алексей Еременко бастаған қарағандылық шахтер қатарынан екінші жеңіске қол жеткізді. Ел чемпионатының 23-ші тур аясында өз алаңында таразды қабылдаған кеншілер бірден нөл есебімен басым түсті. Кездесудегі жалғыз голды қарағандылық команданың голландиялық легионері Дислей Убиник соқты. Кездесу алғашқы минуттан бастап тартысқа толы болды. Турнирлік кестеде қатар келе жатқан қос командаға да бұл күні жеңісті шұпай ауадай қажет еді. Кеншілер стадиондағы қатты жел алан қожайындарына қарсы болды. Дегенмен қонақтар мүмкіндікті пайдалана алмады. Бірнеше қауіпті шабуыл ұйымдастырғандармен нәтиже шықпады. Кездесудің екінші бөлігінде қарсыластар қақпалмасқандықтан жел екпіні кеншілерге жұмыс жасады. Шахтер ойыншылары қарсыластың қақпасының маңында қарқындарын үдете түсті. Ойынның 66-шы минутында 10 қапталдан 2 қорғаушыны алдап өткен Мақсат Байжанов командаласы Дислей Убинкке тура пас берді. Сол аяғымен допты қақпаға бағыттаған голландиялық легионер кездесуде есеп ашты. Навеса, даже наброса, Мацата Байжанов поборолся и хорошо дом перекачал. Кеншілер есепте алға шыққанымен қақпаға ұмтылы шасауларын толастатпады. Жағдайды ушықтыруға тырысып, жылдам қарқынды шабуылдар ұйымдастырумен болды. Қарағандылықтар тағы бірнеше гол салатын тамаша мүмкіндіктер жасады. Дегенмен бірде қарсыластың қақпашысынан айла асыра алмаса, енді бірде допты қақпадан жоғары теуіп жатты. Төрешінің соңғы ысқырығы қорытынды есепті тіркеді. Жалғыз голды соққан кеншілер өз алаңдарында үш ұпайды еншіледі. Не себепті екендігі түсініксіз ойыншылар алаңға шаршап шықты. Ойын барысында біз шахтердан артық болдық демеймін. Кей уақыттарда кем түсіп жаттық. Кездесудің екінші бөлігінде желге қарсы ойнадық. Қателік жіберіп өз қақпамызға гол жіберіп алдық. Шыны керек жағдайды түзету үшін ешқандай қауіпті шабуыл ұйымдастыра алмадық. Ал шахтердің бас бапкері Алексей Еременко болса нәтижеге көңілі толатындығын жеткізді. Футболшылар енді өзара түсінісіп келе жатыр деген бас бапкер Таразбен кездесуде шахтер ойыншылары командалық ойынның жақсы үлгісін көрсеткендігін айтты. Бүгін біз жеңіске лайық болдық деп айталамын. Ойын алғашқы бөлігі тең жағдайда өрбіді. Себебі біз желге қарсы ойнадық. Кездесудің екінші бөлігінде біз қарқынымызды үдеттік. Қауіпті шабуылдар ұйымдастырдық. Гол соқтық. Тағы да гол соғуға болушы еді. Жалпы нәтижеге көңілім толады. Көздеген үш ұпайға қол жеткіздік. Осы жеңістен кейін Таразы мен Жетісуды ығыстырған шахтер турнирлік кестеде 9-шы орынға көтерілді. Кеншілердің кезекті қарсыласы оралдық Ақжайық. Қос команда арасындағы ойын 21 тамыз күні Қарағандыда өтеді. Алмас Мұсабек, Висламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қазақстандық Ольга Рыпакова 31-ші жазғы олимпиада ойындарының қола жүлдегері атанып, Қазақстан қоржынына 8-ші медальді салды. Әйелдер арасында үш қарғып секіруден ақтық сында өнер көрсеткен қазақстандықтың көрсеткіші 14 метр 74 сантиметр. Алғашқы мүмкіндігінде 14 метр 73 сантиметрге қарыған отандасымыз бірден көш бастады. Алайда екінші мүмкіндікте колумбиялық Катерина Ибаргуен 15,03 метрге қарғып, алғашқыса артынша 14,87 метр көрсеткішімен венесуэлалық Юлимар Рохас жерлесімізді үшінші орынға ығыстырды. Ал бүгін боксшыларымыздың ішінен алғашқы болып финалға шыққан Василий Левит Рио олимпиадасының алтыны үшін ресейлік Евгений Тищенкомен жұдырық түйістіретін болады. Сондай-ақ ұлттық команда капитаны Данияр Елеусінов жартылай финалдық кездесуіне шықса, Жәнібек Әлімханұлы жартылай финал жолдамы үшін шаршаланға шығады. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін Ниджат Рахимов және Дмитрий Баландин алтын медаль, Елдос Сметов пен Жазира Жапарқұл күміс, ал Галбадрах Отгонцэцэг, Фархат Харки және Карина Горичева қола жүлде иеленген еді. Енді Қазақстан құрамасы 2 алтын, 2 күміс, 4 қола жүлдемен жалпы командалық есепте 16-шы орынға орналасты. Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүзгенше.